Күн райының қолайсыздығы шығыс қазақстандық тауар өндірушілерді тығырыққа тіреді. Мәселен, аймақтағы ірі сүт өндірушілердің бірі соңғы 2-3 күн ішінде 50 миллион теңгеден астам шығынға ұшыраған. Тағы бір сүт өндірісімен айналысатын мекеменнің 100 тоннадан астам дайын өнімі тұтынушыларға жетпей қалды. Сондықтан ондағы жұмыс қарқыны бәсеңсіп, тіпті бірнеше жұмысшыны демалысқа жіберуге тура келген. Облыстағы ірі сүт өнімдері кәсіпорнының бірі осы мекеме. Қазір бұнда әдеттегідей қарбалас жоқ, өйткені бірнеше күннен бері жеткізу тасымалдау жұмысы тұралап тұр. Сүт майға ірімшікке толы көліктер Нұрсұлтан, Қарағанды, Теміртау, Жезқазған, Алматы қалаларына жете алмай жатыр. Кейбір көліктердің жолда қалғанына 4-ші күн болған. Басқа шаһарларды былай қойғанда облыс ішіндегі 17 елді мекенге тауар жеткізу мүмкін емес. Они стоят в переметах, в заносах. Жолда қалғандардың айтуынша жағдай күн сайын ушығып барады. Автожолдарды қар басып қалған, қатты бұрқасын соғып тұр. Көлік жүргізушілермен нөмі байланысып отырмыз. Әзірге боранның басылар түрі көрінбейді. Дәл қазіргі уақытта Өскемен қаласынан 4 көлік Семейге, Чеменайқы мен Алтайға, Ақжар, Зайсанға шыға алмай отыр. Сүт өнімдері бойынша тағы бір танымал компаниядағы жағдай да осыған ұқсас. Астанаға бағытталған көліктерінің жолда қалғанына 5-ші тәулікке ұласыпты. Енді ол тауарды кері қайтарып жойғаннан басқа амал жоқ, дейді өндірушілер. Бүгінгі күні бұл кәсіпорынның 100 тоннадан астам өнімі діттеген жеріне жете алмаған. Салдарынан бірнеше жұмысшыны демалысқа жіберуге тура келген. Ал өнім қуаты 20-30%-ке төмендеді. Облыс бойынша өнімдерімізді тасымалдай алмай отырғанымызға мінекей 3-ші тәулік болды. Яғни Риддер, Шиманайха, Семей, Алтай сынды қалаларға тауарларымыз жетпей жатыр. Ал ауылдардағы сүт қабылдау пункттері болса күн сайын хабарласады. Алайда оларға барып жиналған сүтті әкетуге де ауа райы мүмкіндік бермей тұр. Жолдағы жағдай шынымен де мәз емес. Тәртіп сақшылары күні-түні кезекшілік жүргізіп, алыс сапарға шыққан көлік жүргізушілерін үйлеріне қайтаруда. Өйткені күндіз күн ашық болғанмен кешке қарай алай түлей боран басталады. Қаланың сыртына шықпас бұрын смс-теріне қарасын, ұялы телефондарына қарасын, арнайы өкілдерге қоңырау шалып, солардан ақпарат алып, бірақ шықпаса шамамен осы айдың ішінде 8-9 рет біз жолды жаптық. Өте жолға жапқанға байланысты жолда қалып жатқан жолаушыларға, жүргізушілерге өте көмек көрсетіліп жатыр. Айта кету керек, осы аптаның басынан бері өлкеде жолда қалып қойған 200-ге жуық адам құтқарылды. Арасында 11 бала бар. Республикалық маңыздағы 8 бірдей жол бөлігі жабық. Сондықтан азық түлік тасымалына күн райы әлі біршама қол байлау болмақ. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, шығыс қазақстан облысы, хабар 24.